Алматыда балалар футбол академиясы ашылды. Оқу орнының құрылысы толық аяқталмағанмен, бірақ үш ойын алаңы доп тебуге дайын. 8 бен 13 жас аралығындағы балаларды қабылдау жүріп жатыр. Іріктеу жаңа оқу жылына дейін жалғасады. Бұл біздің мемлекетіміздің болашағы. Сол болашағының алтын есігінің ашылуы деп ойлауымыз керек. Бүкіл халық армандағандай, ішінде өзіміздің қарагөз балалар көп болу керек. Оны біз ешкімнен жасырмай айтуымыз керек. Мынау Алматы қаласының қақ ортасындағы жай аула. Демалыс уақытты пайдаланып, бұл жерде футбол алаңына айналдырған балалардың бәрі алыдып десе ішкен асын жерге қояды. Я хочу стать футболистом. Раньше я с друзьями ходил на футбол. Мы ходили бесплатно, а потом через 2 недели стало платно, и мы перестали ходить. Арманым футболист болу. Я люблю заниматься футболом. Я пока тренируюсь только здесь, защитником пион. Бұл балалардың академияға қабылдану қабылданбауы белгісіз. Өйткені оқу орының ақылы не ақсыз болатыны да белгісіз. Тағы бір айта кетерлік, академияға әзірге алматылық балалар ғана қабылданады. Оның үстіне оларға қандай жағдай жасалатыны да беймәлім. Қазір жас бапкерлерді жинайды себеп. Жас бапкерлер жылдам үйретуге болады. Қазір олардың Голландиядан Патрик дейтін негіз мырза. Ол қазір Голландиядан тағы екі бапкерді шақырып алды. Солар үшеуі, сол осы футбол академиясының бәрін несін жүргізеді, стратегиясын жүргізеді. Футбол ақылдағына аяққа түсіріп ойнау. Жаттықтырушы Несіп Жүніспайұлы бұл ойынды осылай түсінеді. Ұлттық құраманың жетістіктерге жете алмай отырғанын ол федерация басшылығының жеткіліксіз жұмысынан көреді. Ерте бастан тәрбиеленетін балаларға үміт артады. Футбол федерациясын осы футболмен ғана өмір сүретін, футболмен тамақ ішетін, футболмен ұйықтайтын, футболмен өмір сүретін, футболмен өлетін адамға беру керек. Әрине, Әділбек Жақсыбеков қорғаныс министрі жақсы адам. Үлкен мемлекеттік шенеунік, бірақ футболға деген ол кісінің үлесін мен мықты деп айта алмаймын. Қазақстан футбол командасы қазіргі таңда FIFA рейтингі бойынша 146-шы орында тұр.